Елімізде индустрияландыру бағдарламасы аясында мамандар даярлайтын 10 жоғарғы оқу орна басымдық берілді. Онда экономикалық өсімді қамтамасыз ететін негізгі салалар бойынша теорияны тәжірибемен байланыстыра отырып, сапалы кадрлар дайындалады. Бұл мақсаттар үшін алдағы 3 жылда 10 миллиард теңге бөлінбек. Елбасының халыққа жолдауында көрініс тапқан осы міндеттерді ғалымдар дер кезінде қолға алынған шара деп санайды. Бағдарламаға сай экономикаға ең көп түсім беретін транспорт, энергетика, инфрақұрылым сынды салаларды дамытуға басымдық берілмек. Подготовки высококвалифицированных кадров. Сапал мамандар даярлауда әлемдік тәжірибе көрсетіп отырғандай жетекші университеттер біртіндеп академиялық басқару жүйесіне көшіп, өз алдына автономия болуы қажет. Бүгінде азық-түлікке ғаламдық сұраныс анағұрлым артып келеді. Сондықтан аграрлық секторда орта және шағын өңдеуші кәсіпорындардың санын көбейту аса маңызды. Елбасы тап осы мәселеге ерекше ден қойып, басымдық берген болады.